Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Рақанша Досмұхамбетов атындағы жоғары педагогикалық колледж құқық негіздері және еңбекті қорғау пәнінен 4-ші курс студенттеріне арналған бейнесабақ. Тақырып: Қазақстан Республикасының сот жүйесі және құқық қорғау органдары. Оқытушы: Дүйсенғалиев Мереке Камелович. Жоспар: Қазақстан Республикасының құқық қорғау органдарының қызметінің және ұйымдастырылуының негіздері. Қазақстан Республикасының сот жүйесі, мақсаты, ішкі істер органдары. Азаматтардың мемлекеттің заңды мүдделерін қорғау үшін әрбір құқық қорғау органының алдын ала қойылатын өз міндеттері, оларға берілген ерекше құқықтар болады. Олар бірін-бірі қайталамайды, бірақ өз міндеттерін орындау үстінде бір-біріне қолқабыс тигізіп отырады. Прокуратура, ішкі істер органдары, тергеу органдары жинақталып келгенде күш құрылымы болып табылады. Ол кімдердің тарапынан болса да, мейлі өз еліміздегі азаматтардың, мейлі шетелдік азаматтардың, мейлі азаматтығы жоқ адамдардың тарапынан болсын, заңдарды қол сұғушылықтан қорғау күзетінде тұрған сақшылар болып табылады. Құқық қорғау органдарының қызметтеріне конституциялық бақылау, әділ соттылық, соттардың ұйымдастырылуын қамтамасыз ету, прокурорлық қадағалау, қылмысты анықтау және тергеу, заң көмегі және қылмыстық іс бойынша қорғау сияқты іс-әрекеттер жатады. Қазақстан Республикасының сот жүйесінің бірлігі. Конституцияда, осы конституциялық заңда, іс жүргізу және өзге де заңдарда белгіленген барлық соттар мен судьялар үшін ортақ және бірыңғай сот төрелігі принциптерімен белгіленеді. Сот билігін барлық соттар үшін сот ісін жүргізудің заңдарда белгіленген бірыңғай нысандары арқылы жүзеге асырумен болады. Қазақстан Республикасының барлық соттарының қолданыстағы құқықты қолданады. Заңдарда судьялардың бірыңғай мәртебесін баянды етумен есептелінеді. Заңды күшіне енген сот актілерін Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында орындаудың міндеттілігімен орындалады. Облыстық соттар судьяларының жалпы жанын санын уәкілеттілігі органының ұсынысы бойынша Қазақстан Республикасының президенті бекітеді. Облыстық соттардың органдары мыналар: қадағалау алқасы, азаматтық істер жөніндегі алқа, қылмыстық істер жөніндегі алқа, соттардың жалпы отырысы. Облыстық сот өзінің қарауына жатқызылған сот істерін және материалдарын қарайды, сот статистикасын жүргізеді, сот тәжірибесін зерделейді және оны жинақтаудың қорытындылары бойынша облыс соттарының сот төрелігін іске асыру кезінде заңдылықтың сақталу мәселелерін қарайды. Облыс соттарының әкімшісі қызметін бақылауды жүзеге асырады. Жоғарғы соттың өкілеттілігі құрылымы мен құрамы. Қазақстан Республикасының жоғарғы соты жалпы юрисдикциясы соттарының қарауына жатқызылатын азаматтық, қылмыстық және өзге де істер бойынша жоғарғы сот органы болып табылады. Заңда көзделген іс жүргізу нысандарында олардың қызметін қадағалауды жүзеге асырады және сот практикасының мәселелері бойынша түсіндірмелер береді. Қазақстан Республикасының жоғарғы соты өзінің қарауына жатқызылған сот істері мен материалдарын қарайды, сот практикасын зерделейді және оны жинақтаудың қорытындылары бойынша республика соттарының сот төрелігін іске асыру кезіндегі заңдылықтың сақталу мәселелерін қарайды. Сот практикасында заңдарды қолдану мәселелері бойынша түсіндірмелер беретін нормативтік қаулылар қабылдайды. Жоғарғы сот төрағадан алқа төрағаларына және судьялардан тұрады. Жоғарғы сот судьяларының жалпы санын жоғарғы сот төрағасының ұсынысы бойынша Қазақстан Республикасының президенті белгілейді. Ішкі істер органдары. Қазақстан Республикасының ішкі істер органдары еліміздің заңдарына сәйкес анықтау, алдын ала тергеу мен жедел іздестіру қызметін, сондай-ақ қоғамдық тәртіпті сақтау мен қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, адам мен азаматтың құқықтары мен бостандығына, қоғам мен мемлекеттің мүдделеріне, қылмыстық және өзге де заңға қарсы қол сұғушылықтарын алдын алу және жолын кесу жөніндегі атқарушылық және өкіметтілік міндеттерін жүзеге асыратын арнайы мемлекеттік орган болып табылады. Ішкі істер органдарының негізгі міндеттері: заңға қайшы озбырлықтан, адам мен азаматтың құқығы мен бостандығын қорғау,
қоғамдық тәртіпті қорғау және қауіпсіздікті қамтамасыз ету, қылмыстардың және құқық бұзушылықтың басқа да түрлерін алдын алу, оларды анықтап жолын кесу болып табылады. Анықтама жүргізу ісін жүзеге асыру және қылмыстық жазалар мен әкімшілік шараларды орындатады. Кәмелетке толмаған балалардың қараусыз қалуын және олардың құқықты бұзуын анықтау және болғызбау, қылмыс жасап алдын ала анықтаудан, тергеуден және соттан жасырынып, қылмыстық немесе әкімшілік жазаны мойындаудан жалтарып, із-түзсіз жоғалғандарды және тағы басқаларды іздестіру шараларын жүргізеді. Ұрланған мүлікті іздестіру, жол жүру ережелерін сақтауға бақылау жасау, паспорт жүйесі ережелерін іске асыруға, азаматтар мен лауазымды тұлғаларға бақылау жасайды. Шетел азаматтарының республика аумағында болу ережелерін сақтауына бақылау жасау, мемлекеттік және басқа объектілерді қорғау тағы сол сияқты міндеттерін атқарады. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше аман болайық.